Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sausağına kut bereke versin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Ержан Тұрғынбай. Мен оны мықты жігіт деп, мен сөзімді тауа алмайсыз. Бір рет айтқан жоқпын. Кезінде бірге болдыңыздар ғой енді. Ержан Тұрғынбай, Серік Біләшұлы, Жасарал Қуанышұлы сіз. Сіз бәрін бір не, қосып жібердіңіз. Мен Ержан Тұрғынбайды ол дұрыс саясаткер деп айтқан жоқпын. Ол бір рет Парижге семьясымен келген. Маған звондап кездесейік деген. Сонда бір рет тек қана бір рет кездескем. Оның арасында өзі тікелей эфирге шығып, репортаж беріп жатыр. Оған мен қарсылық та жасаған жоқпын. Ештеңке айтқан жоқпын. Жарайды, айта берсін. Критикаға, үкіметті критика деп жатыр. Жарайды, айта берсін деп, соған біраз артынан қарап жүрдім. Бірақ осы қаңтар айында не болды? Қаңтар айында кейін. Ол айтып жатыр. Соны бәрін жасаған Путин. Көрдіңіз бе? Біздің билік не дейді? Біздің билік былай айтып жатыр. Біз қазақ елі емес. Бұл жаңа басқа адамдар, КНБшниктер, 100-200 адамдарды шығарған, ол бәрі өтірік. Енді мына Тұрғынбай не деп жатыр? Мына біздің халықты шығарған Ресейдің ФСБшник адамдар деп жатыр. Біздің халыққа сенбейтін адамдар. Сол политиканы ары қарай итеріп жатқан, мына биліктің политиканы итеріп жатқан сол Тұрғынбай болғанда мен оған сенбейтін болдым. Оның арасында біз мен Серікжан Белаш, барлық Менді Газиев, Жасарал Қуанышұлы, Ержан Тұрғынбай жиналып, енді біз бір программаны жазып, біргеміз деп ойлап жүргеміз. Алдымен программаны жазады, біргеміз дегенде бір жолымыз, бір жолымыз па, бірге емес деп соны ойластыру керек, да? Дұрыс па? Бәріміздің елегеніміз бір тердің пұшпағы деп бір енді осы. Иә. Сол кезде біз программаны жазып отырғанда арамызда түсінік болды. Мен түсіндім. Нау Тұрғынбаймен бірге жүре алмаймыз. Ең бірінші проблема ол айтып жатыр. Нау митингке шыққан, жасаған, бәрін ұйымдастырған ФСБшниктер деп жатыр. Содан кейін арасында мен көрдім ғой, ол тікелей эфирге шығып айтады. Мен мына Белаш пен Мұхтармен біргеміз деп жүргенде сондай жолымыз болмай қалды. Қазақтар қиындық болғанда біздің тарихымызға қарасамыз да, олар қазақтар жиналып бірігеді деп айтты ғой. Мынау кім? Мұхтар Әблязов ол қазақ па, қазақ емес деп шықты. Жасарал Қуанышұлы ол түсініп жатыр ма, ол қазақ емес деп шықты. Енді кімге Серікжан Белашқа тиісті? Оның арасында содан кейін мен видеосын көрдім ғой, ол айтып жатыр. Мына Мұхтар Әблязов ФСБ-ның агенті ма, агент емес деп. Мен оны білмеймін. Дәлел айтамайын деді ғой ол. Бірақ сондай сұрақ қойму мен қақым бар деп солай айтты ғой. Айтты. Иә, оны естідік. Оны неге жасады? Ол биліктің жұмысы. Билік не істеп жатыр? Ана Мұхтар Әблязов Назарбаевтың бірге сонда ойын ойнап жатыр. Оның алдында сіз айттыңыз ғой, мына эфир басталғанда. Қайда ойын? Мені бизнесті алып тастады, ұрлап алды. Түрмеде 5 жылдай отырдым. Сонда кейін мені әйел мен кішкентай қызымды ұрлап алды. Сондай ойын айтатын адамдар ойнап көрсін. Ойнап көрсін. Көрейік қалай болады. Енді біз жаңағы өзіміз қазақ бір түрлі қызықтау халықпыз ғой. Егер де баланың жақсы қылығын көріп жататын болсақ, менің балам біздің атамыздың баласы деп сөйтіп айтамыз. Егер бір қылығы ұнамай қалса, ой, нағашыларын тартып кеткен деп сөйтіп жақтырмаған саясаткерлеріміздің түгелін қазақ емес дейміз. Тіпті Назарбаев пен Тоқаевтың өзінде кейінгі күндер қалмақ пен жоңғар деп жазып жүр ғой. Енді сіз жаңа екінші жағынан бізді бәрімізге бір жерге қостыңыз, мен сізге түсіндірдім Тұрғынбаймен қалай болғанын. Серікжан Белашты айтсақ, біз оны шақырдық та, оның арасында өзіңіз көрген шығарсыз. Барлық Менді Газиевпен бірге тікелей эфирге шығып, біз Серікжан Белашқа үндеу жасағанбыз. Мүмкіндігім болса,
бізге қосылып, бізбен бірге жұмыс істесе деп, істе деп шақырғанбыз. Оның арасында Белаш бізге жауап берді. Жауап былай болды. Мен біреудің қолтығының астында жүрмеймін. Бірінші, екінші, мен қазір партия құрып жатырым, халықтың сондай рұқсат сұрауым керек деп айтып жүрген. Қысқаша айтқанда, біздің есігіміз ашық. Бізге қосылам десеңіз, десе, бізбен бірге жұмыс жасаймын десе, оны қарсы аламыз, бірге жұмыс жасаймыз. Біздің арамызда мынау бастық, біреудің қолтығы бар, соның қолтығына тығыламыз деп ондай сөз айтуға болмайды. Біз бәріміз теңбіз, бәріміз бірге жұмыс жасап жүрміз. Біздің ойымыз мына билікті құлатып, демократиялық республика құрамыз деп сол ойын бойынша жұмыс жасап жүрміз. Жақсы, енді Мұхтар аға, мен жаңағы сұрайын деп отырғаным мынау. Жақсы, Ержан Тұрғынбай басында қосылмақ болды, артынан бұлай болды. Серікжан Біләшті туралы да айттыңыз, Жәкең туралы да айттыңыз, Қуаныш Әлін туралы. Енді менде мынандай бір сұрақ туындайды. Сізге қатысты осы менің арнама бір емес бірнеше адам сұхбат берді. Арасында әңгіме арасында сіз туралы айтып қалады. Жаңа кезінде Қазақстанды тонады, банкті бұтан айтып отырмыз. Оның кейін Ресей, Украина, Грузия барлығын айтады. Олардың барлығы, жаңа сұхбат берген азаматтардың түгел кезінде сіздің қасыңызда бірге жүрген серіктеріңіздің бірі. Неге сіздің қасыңызда серіктеріңіздің бәрі сізді мақтайды? Сосын кетіп қалғаннан кейін барлығы неге даттайды? Думан, сол кіммен менімен бірге жұмыс жасағанын айтыңызшы, солай айтқанын. Оны естіген жоқпын. Сол біреуін айтыңызшы, біреуін. Қазір мен сізге айтайын. Бұл Ботамет есімі. Жанна Бота ма? Осы... Жанна Бота... Иә, Жанна Бота. Жоқ, Жанна Бота, ол банкке ешқандай қатысы жоқ. Сіз оның алдында айттыңыз ғой, сізбен бірге жұмыс істеген, банк туралы айттыңыз. Жанна Бота бізбен бірге жұмыс істегенде... Енді мен бір емес бірнеше адамды айта аламын. Жоқ, ол Жанна Бота 18 жылда бізге қосылды, 18 жылда. Ол банк болғанда ол 2009 жылда. Енді сіздің... айтқан сөзіңізге мен қайтарып жатырым. Сіз айттыңыз ғой, сізбен бірге осы банк туралы айтып жатыр, соны ұрладың деп айтып жатыр. Жанна Бота ол туралы ештеңе айтамайды, ол 18 жылда келді. Мен ол кезде 2008 жылда, 2009 жылда бірге жұмыс істеген жоқ. Банкте де. Басқа адамдар айтыңызшы, ол жоқ ондай адамдар. Жақсы, ол кісі Мәсімов туралы айтты. Кім айтты Мәсімов? Жанна Бота айтты, Мұхтар Әбіләзіп пен Мәсімов, Кәрім Мәсімов екеуі жақсы дос. Мұхтар Әбіләзіп митинг ұйымдастырған болады. Кәрім Мәсімов ұлттық қауіпсіздік комитетінің бюджетіне жаңағы қазынадан миллиардтарды бөліп алады, сосын екеуі ақшаны қақ бөліп алады. Иә, сонда мен Қазақстаннан кетіп, анау Кәрім Мәсімов, мен біраз репортажым бар қой, ол кім екенін айтып